Ол қазақтың келіні, ол ана, ол ұстаз, ол іскер әйелдер кеңесінің төрайымы, ол қоғам белсендісі, ол Русская община Казахстана қорының облыстағы төрағасы. Айта берсек, біраз атағы бар. Әңгіме жерлесіміз Наталья Мишукова торысында. Наталья Мишукова тынымсыз адамдардың санатынан. Бір қарасаң, қыз келіншектерді кәсіпкерлікке үйретіп жатады. Тағы бір қарасаң, халықтық бақылау құрамында білім беру ұйымдарының қызмет сапасын тексеріп жүреді. Енді бірде елордада немесе шетелде кәсіби біліктілігін арттырып келіп жатады. Жан жақты, бірнеше балабақша ашты. Инклюзивті білім беру ордасының негізін қалады. Алда әлі бір талай жоспары бар. Кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесінің төрағасы ретінде білім, активный сондай кәсіпкерлердің құқығын қорғауда басқа жағдайларда осындай көптеген жұмыстар атқарып жүр. Соның ішінде мынау балабақшалар, солардың мүддесін қорғауда көптеген жұмыстар атқарды деп айта аламын. Наталья Валентинқызы менторлық бойынша да қазір осы жұмыстарды айналысып жатыр. Менторлық және мынау инклюзив бойынша да. Мишукова сондай-ақ Русская община Казахстана қорының облыстағы төрағасы. Көршілес Байқоңырдағы геосаяси ахуалды жиі зерделеп, өзара ынтымақтастықты нығайтуға септігін тигізуде. Мемлекеттік тілді насихаттау барысында да Наталья Валентиновнаның еңбегі ерекше деп атап өте аламыз. Өзі қазақ отбасының келіні, сонымен қатар қазақтың салт-дәстүрлерінде, тілінде, мәдениетінде жақсы меңгерген және осы қауымдастықтың ортасында да өнерімізде де мемлекеттік тілді қазақтың ұлттық құндылықтарын дәріптеп келе жатқан азаматша ретінде ерекше бағалаймыз. Әмбебап әйел деген осындай болатын шығар. Бүгінде Наталья Аманат партиясының қарсыз қоғам жобасында да негізгі тренер. Бұл миссияны да абыроймен атқарып жүр дейді құзырлы тарап. Қарсыз қоғам жаңа жобасының басында облыстағы жобаның бас менеджері болып, Мишукова Наталья Валентиновна қызмет атқарып келе жатыр. Жұмысына партия филиалдарынан ризашылығымызды білдіреміз. Балалы шағалы Наталья ата енесінің сүйікті келіні. Күнде шуақ шашып аңқылдап жүретін ақ көңіл келінге үлкенде жағы дән риза. Балама Наталияға қосылған кезде қарсы болған жоқпыз, мамасы да. Менде біз енді баламның сүйіп тұрған қалаулысы болғаннан кейін біз оған қарсы болған жоқпыз, жолына бөгет болған жоқпыз. Иә, рас, ағайындар әңгіме қылды. Басқа ұлттық қыз екен, ана мынау деген әңгімелер болды айнала. Келе-келе ағайындар қазір менің келінінен артық келінді көріп отқан жоқ, бәрі де осы Наташа, Наташа дейді де отырады. Құдайға мыңғатта шүкір. Балаларымызға жар таңдаудан, мамандық таңдаудан қателеспеуді үйреткенбіз. Екеуі де жақсы мамандықтарын таңдап, нандарын жеп отыр, келіншектерін алып, таңдауларына қарсы тұра алмаймыз. Әрдайым бірге келісіп, бір жерден ойымыз шығады балаларымызбен. Солай. Мен Наталияның маған келін боп келгеніне мен өте ризамын, жақсы көремін, қызымдай көремін. Наталья Мишукованың осы сюжетке енбей қалған бірнеше қызметі мен миссиясы тағы бар. Жуырда ғана Францияда мектепке дейінгі білім беру бойынша тағылымдамадан да өтіп келді. Мен өз тағдырыма өте ризамын, себебі мен өзімді өте бақытты сезінемін де және есептеймін. Өткені мен бақытты анамын, бақытты жармын, бақытты келінмін, бақытты маманмын. Айнұр Тұңғышбаева, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.